Боливияда автобус 200 метрлік құзға құлады. Соның салдарынан 13 адам көз жұмып, тағы 10 түрлі дәрежеде жарақат алған. Оқыс оқиға елдің оңтүстік батысында болды. Көршілес Чилиден бет алған автобус жүргізушісі тізгініне ие бола алмай қалған. Алдын ала мәлімет бойынша апат жолдың қарсы бетіне шығып кеткен жүк көлігінің кесірінен болуы мүмкін. Қазір тергеу амалдары жүріп жатыр.